Демография дегеніміз не? Тоқырау жылдарындағы демографиялық жағдай туралы не білесің? Демографияға қандай жағдайлар әсер етеді? Осы сұрақтарға жауап берейік. Демография дегеніміз не? Демография – белгілі бір халықтың, ұлттың, ұлыстың, этникалық топтың санын, құрамы мен құрылымын, аумаққа бөлінуін, өсу не кему динамикасын қоғамдық тарихи жағдайлармен байланыстырып зерттейтін әлеуметтік ғылым саласы. Тоқырау жылдарында Қазақстанның демографиялық дамуы 1970, 1979 және 1989 жылдардағы халық санақтарынан байқалды. Халықтың демографиялық жағдайларына түрлі факторлар әсер етеді. Тоқырау жылдарындағы демографиялық жағдай туралы не білесің? 1989 жылы 1 қаңтарда республикада 84 қала, соның ішінде 50 мың адамы бар 32 қала және 1 миллионнан астам тұрғыны бар Алматы қаласы тіркелді. 1959-1970 жылдарда кенттену үрдісінің жедел өсуіне ауыл тұрғындарының қалалық жерлерге үдере көшулері әсер етті. Мұның себебі қалалар мен ауылдық жерлердегі тұрмыс сапасында елеулі айырмашылықтар болды. Қазақстандағы қала тұрғындарының арасында қазақ халқының үлесі 27,1%-ға дейін өсті. Халық санының өсуіне көші-қон үдерісі ықпал етті. 70-ші жылдардың бас кезіне дейін Қазақстанның халқы негізінен механикалық өсімнің есебінен қалыптасты. Мәселен, 1959-1969 жылдарда Қазақстандағы барлық халық санының 20%, нақтырақ 740 мың адам сырттан келген адамдардың есебінен болды. 60-шы жылдардың соңында қазақ халқының демографиялық дамуында елеулі өзгерістер орын алды. Республика халқының құрамында қазақтардың үлес салмағы артты. Бұған жоғары табиғи өсім, көші-қон қарқынының төмендеуі, көші-қон сальдосының теріс болуы сынды факторлар әсер етті. Мәселен, 1970 жылы бүкіл одақтық халық санағы бойынша қазақтардың абсолюттік саны 1959 жылмен салыстырғанда 1,443,429 адамға көбейді, ал үлес салмағы 32,6%-ға жетті. Демографияға қандай жағдайлар әсер етеді? Кеңес заманындағы Қазақстанның демографиялық дамуы әлеуметтік саяси, экономикалық үрдістермен және осы кезең оқиғаларымен біте қайнасты. Бүкіл кеңестік кезеңді кең ауқымдағы көші-қон экспансиясының мезгілі ретінде сипаттауға болады. Осы міндеттерді атқаруда Қазақстанда концентрациялық лагерлердің желісі пайда болып, тұтас халықты күштеп көшіру орын алды. Салдарынан жергілікті халықтың үлесі күрт азайып, өзге ұлттардың, әсіресе орыстардың саны көбейді. 1940 жылы Қазақстанға 50,667 адам қоныстандырылды. Ал енді жалпы 1941-1948 жылдар аралығында 774,730 адам жер аударылған. Қазақ диаспорасының қалыптасуына әсер еткен жағдайлар көп. Саяси себептерге 18-ші ғасырда болған Қазақ-Жоңғар соғыстары, 18-19 ғасырлардағы патша өкіметіне қарсы ұлт азаттық көтерілістер, кеңес өкіметінің орнауы, азамат соғысы, ұжымдастыру кезіндегі қазақтардың жаппай қырғынға ұшырауы, екінші дүние жүзілік соғыс жылдарындағы оқиғаларды жатқызуға болады. Экономикалық себептерге Қазақстандағы дәстүрлі шаруашылық жүйенің бұзылуы, Столыпиннің аграрлық саясаты, 60-90 жылдардағы Батыс Еуропа мен Америка елдеріне жасалған еңбек иммиграциясы, КСРО экономикасында социалистік жүйенің күйреуінен кейін Қазақстан экономикасында орын алған тұрақсыздық және тағы басқаларға жатады. Діни себептерге патша өкіметі кезінде де, кеңес заманында да мұсылмандар үшін қасиетті саналатын Мекке мен Мединаға қажылыққа бару қиындық туғызды. Қазақстан өзінің тарихи жолында сан түрлі оқиғаларды басынан өткерді. Тарихи жағдайларға байланысты әлемнің түкпір-түкпіріне тарыдай шашылған қазақтар алдымен одақтас республикалардың, кейіннен шет мемлекеттердің аумағын паналауға мәжбүр болды. Әуелі Қазақстан шекарасынан өту арқылы Қытайға,
Орта Азияға, Ауғанстан мен Иранға, содан кейін бүкіл әлемге таралды. Осылайша әлемде қазақ диаспорасы қалыптаса бастады. Диаспора ұғымы қоныс аударған, өздерін қабылдаған елде өмір сүріп жатқан, алайда туған елмен ерекше жанашырлық және материалдық байланыстағы этникалық азшылық топ. Диаспора көші-қон арқылы жасалады. Ол өз кезегінде тарихи оқиғаларға байланысты болады. Қазақ диаспорасы алдымен уақытша, содан кейін тұрақты ұзақтыққа ұласқан, ұзақ қашықтықтарға жасалған көші-қондар арқылы пайда болды. Ата мекенге оралу үдерісі. Қазақстан өз тәуелсіздігін алғаннан кейін қазақтарға өздерінің ата мекеніне оралу мүмкіндігі туды. Дегенмен әлі де өз отанына оралуға мүмкіндігі болмай отырған адамдарға мемлекет тарапынан арнайы көмектер көрсетілуде.